өлшеу техникасы бірнеше жыл бұрын дами бастады 18 ғасырдың соңында франция ғалымдары ондық есептеу жүйесін дайындады ғалымдар негізгі өлшем ретінде жер меридианының ұзындығының 40 миллионнан бір бөлігіне тең метрді ұсынды жүз жылдан соң метрлік жүйені 17 мемлекет мойындады ал қазір оны бүкіл әлем қолданады бүкіл әлем ұзындықтың аудан мен көлемнің бірдей өлшем бірлігін пайдаланғаны жақсы ғой сол кезде ұсынылған негізгі бірліктердің бірі уақыт бірлігі бірақ ол қабылданбады жыл тәулік сияқты уақыттың үлкен бірліктерін табиғаттың өзі берсе сағат минут дегендерді адам өзі ойлап тапты ондық принцип қатаң сақталатын халықаралық жүйеде секунд ережеге сай келмейді бұл жүйеде бір секунд мың тоғыз жылдың қаңтарындағы эфимериттік уақыт бойынша сағат он екі тропиктік жылдың бір бөлінген 31 миллион бүтін он мыңнан тоғыз мың жеті бөлігіне тең болады қазіргі заманғы өлшемдердің метрлік жүйесінің негізі үш бірлік метр килограмм секунд қазіргі күні барлық елде қолданылатын халықаралық бірліктер жүйесі 1960 жылы қабылданды ол жеті бірлікке негізделеді